жаңа оқу жылында, 2020-2021 жаңа оқу жылында біз 46 колледж оқуын бастады. Бұл 46 колледжде 23 мыңнан астам студент бар. Осы қазір заман талабына сәйкес қазір екі форматта оқу үрдісі енгізілді. Оның біреуі қашықтан оқыту, біреуі формат кәдімгі штаттық форматта оқыту. Сол қашықтан оқыту форматына бізде 39 колледж енді. Оған 19500-ден астам студент қатысып білім алып жатыр. 7 колледжіміз біздің штаттық форматта оқытылуда. Онда 1300-ге жуық студент оқып жатыр. Бұл қандай колледждер? Штаттық форматта көшкен. Бұл бала саны, контингент дейміз ғой, бала саны, студент саны 200-ден аспайтын колледждер болып отыр. Және осы 7 колледждің біреуісі бұл түзету дейміз ғой мекемесі. Мынау бас бостандығынан айырылған азаматтарға арналған орындағы бір колледжіміз бар. Нөмір 15-ші колледж. Жалпы енді бұл қашықтан оқыту форматы дайындық жұмыстары өз деңгейінде жүргізілді. Біз педагогтарымызды IT мамандығы бойынша оқытып алдық 100%. Бұл жерде біз жекеменшік мемлекеттік колледж деп бөлген жоқпыз. Барлық педагогтар бірдей осы саланы меңгеріп алды. Бізде облыста осы 46 колледждің 23 мемлекеттік, 23 мемлекеттік емес колледждер болып табылады. Енді мынау қазір қашықтан оқыту үрдісі қалай жүріп жатыр деген сұрақ көп жерінде туындайды. Біз бұл жерде айтамыз, облыста бізде 2 сайт бар. Сол бір сайтқа 46 колледждің 45-і дейміз, көбісі негізден басымдығы жаңағы штаттық режимнен басқасының бәрі 39-дың 38-і Жамбыл Типо кезет деген сайт арқылы білім алуда. Ал бір колледж, ол жаңағы Жамбыл жоғары медициналық колледжі өзінің сайтында, сайт арқылы жүзеге асыруда, оқытуда. Енді бұдан бөлек, бұл екі сайттан бөлек, біз YouTube каналында Жамбыл Типо сабақ деген парақша аштық. Сол парақшада 189 бейнеролик сабақтары орналастырылды. Кез келген уақытта оған жаңағы басқа мұғалімдер, педагогтар немесе студенттер кіріп осы сабақтардан тиісті керек заттарын ала алады. Енді бұна пандемияға байланысты жаңағы біз айтып отырған қашықтан оқитын және штаттық режимде оқитын мәселелердің ішінде мына штаттық режимде оқитын бізден 121 жаңағы біз 258 компьютер аламыз деп жоспарлағанбыз колледждерге. Соның 121-ін алып қойдық қазіргі күнге. Қалғаны осы жыл соңына шейін алынып болады. Бүгінгі күнге осы 121-дің өзімен студенттердің компьютерге, ноутбукқа және басқа да электрондық құрылғыларға қажеттілігі жоқ. Біз толық қажеттілік жауып қойдық. Сонымен қатар бұл енді осы жаңағы компьютерлерді қамтамасыз ету мақсатында біз 13 колледж 60 ноутбукты алып таратты. Сол негізінен 60 ноутбукпен біз қажеттілік жауып қойып отырмыз. Бүгінгі күнге ешқандай қажеттілік жоқ деп тағы айтып кеттім жаңа. Сонымен қатар биылғы жылдың жаңа бір жаңалығы өзгерісі осы кәсіптік техникалық білім беру саласындағы оң өзгерістер деп отырық қой. Сол өзгерістің ең бастысы біз мынау 100 жаңа мамандық, сұранысқа ие мамандық жобасы аясында жас маман жобасы іске асырылды. Бұл республика бойынша. Соған біз бір 11 колледжді енгізген болатынбыз. 11 колледж дегеніміз бұл осы мамандықтарға қажетті жаңа құрал жабдықтармен қамту жөніндегі жоба ғой. Соның 5 колледжі биыл 1.7 миллиард теңгеге құрал жабдықтар алып жатыр. Бұл жерде қандай құрал жабдықтар? Бұл құрал жабдықтар әлемдік кәдімгі дамыған мемлекеттердің пайдаланып отқан құрал жабдықтар. Ол тігін машинкалары болсын, ол жаңағы басқа бір құрылғылар, ауыл шаруашылық саласына құрылғылары болсын, осының бәрін сатып алып жатырмыз. Бесеуі биылға кірсек, ендігі алтауы келесі жылдың жоспарына енгізілген. Бұның барлығы не үшін керек? Қазір білесіздер, мына WorldSkills деген үлкен әлемдік қозғалыс бар. Бұл мамандар арасындағы жарыс. Осы жарысқа қатысу үшін балалар біздің тиісті білім алу үшін мынау заман талабына сай техникамен, құрал жабдықтармен жұмыс істей білу үшін осындай іс-әрекет жүргізілуде.
Бұл енді бұдан бөлек бұл 5 колледжге, сондай-ақ 5 колледжге құрылғы республикалық бюджеттен алынса, біз жергілікті бюджеттен 1,5 миллиард теңгеге осы колледждердің жөндеу жұмыстарын да іске асырдық. Күрделі жөндеу жұмыстарын. Мәселен, Тараз сервис технология колледжін жаңағы құрылғыларды қою үшін шеберханасы толық жөндеуден өтті. Ол Құлан агротехникалық колледжінде бізде үлкен жөндеу жұмыстары жүргізілді. Осындай колледжерде жаңағы 12-ші колледж дейміз, мынау Жамбыл инновация колледжі дейміз толығымен күрделі жөндеуден өтіп жатыр. Бұның барлығы осы қараша айында, алла берсе деп айтамыз, толық аяқталып болады. Қазір мынау карантинді ескере отырып, қашықтан оқыту ескере отырып, бұл балаларға ешқандай кері әсерін тигізіп жатқан жоқ. Педагогтар өз жұмыстарын ойдағыдай реттеп жүргізіп отыр. Енді осындай жұмыстардың арқасында біз жаңағы техникалық кәсіптік білім беру мекемелерін базасын нығайтып отырмыз. Оның жаңағы барлық келесі оқу мерзімінде бұларға студенттерге және педагогтарға қолай жағдай жасау үшін істеліп жатқан нәрсе. Сонымен қатар біз өткенде ғана білім және ғылым министрі айтып кетті, республика бойынша мамандықтарды оңтайландыру, оқымайтын қажет емес мамандықтарды лицензиясын қайтару жөнінде тапсырма берілген болатын. Осы жұмыстың ішінде біздің Жамбыл облысында үлкен жұмыс жүргізді. Біз 11 колледжде 67 біліктілік лицензияларын қайтардық. Бұл жаңағы мамандықтар болған, бірақ оқытылмайтын мамандықтар, қалып кеткен мамандықтар болатын лицензиялары. Осылардың бәрін қайтарып қойдық. Бұдан бөлек 5 колледжде қайталанатын 10 мамандықтың лицензиясы қайтарылды. Бұл да үлкен жаңағыдай бір жұмыс, себебі бұның ішінде қайталанатын мамандықтар дегеніміз не? Мысалға бір колледжде, гуманитарлық колледжде педагог мамандықтарын оқытатын болса, екінші колледжде педагог дене тәрбиесі, бастауыш білім беру мамандықтары оқытылатын болатын бұрында. Соның бәрін біз тоқтаттық, тек қана бір салада жұмыс істейтін деп сол колледждерді біз шоғырландырдық. Сонымен қатар мына оңтайландыру мәселесі деген бар. Бұл жаңағы экономикалық тұрғыда және жалпы әлеуметтік тұрғыда бұл колледждердің бір ауданда екі колледждің, үш колледждің қабаттасып тұрып бір біріне жаңағыдай бәсекелестік тудырған болатын. Осы орайда біз және де өз өзін жаңа экономикалық тұрғыда өз өзін күтіп ұстап тұра алмайтын колледждер болған. Біз сол үшін 19 жылы мынау Ақкөл ауылындағы колледжді Қаратау техникалық, құрылыс техникалық колледжіне қосу арқылы оңтайландырдық. Мынау Тұрарысқұлов ауданында, Ақыртөбе ауылында тағы да бір колледж бар еді, 18-ші колледж. Бұл колледжде біз мынау Құлан агротехникалық колледжіне қосып, екеуін ірілендіріп, осындай жаңа жұмыстар іске асырдық. Қазіргі күнде соның нәтижесінде деп айтайық, Құлан агротехникалық колледжі Жамбыл облысы бойынша базалық колледжге айналып отыр. Біз бұл жерге, бұл колледжге былтыр мал ветеринариялық дәрігерлік клиникасын аштық, үлкен бокстар қойдық ішіне. Биыл мінекей 20-шы жылы оқу корпусы жөндеуден өтті. Бұл жерге жылыжай істедік, теплица дейміз ғой. Яғни осы агротехникалық колледжде қазір студенттер толық осы өз мамандығы бойынша тиісті білім алуға мүмкіндік жасап бердік. Бұл жұмыстар енді биылғы жылы тағы да біз басталатын алып отырмыз. Келесі жылы 2021 жылы тура осындай оңтайландыру жұмыстары Сарысу, Талас аудандарында жүргізіледі деп күтілуде. Енді бұл жұмыстар бір айтқанға қысқаша ғана айтып өтуге болар еді, десек те жұмыс өте көп. Біздің өзімізде осы жақында ғана осы қыркүйек айында біз облыстық WorldSkills чемпионатын өткіздік. Биылғы жылдың чемпионаттың өзгешілігі біз медицина саласының мамандарын, студенттерін қосып, оларды додаға түсіп, өзінің біліктіктерін шыңдады. Былтырғы жылы гуманитарлық саладағы колледждер қатысқан жоқ болатын еді, биыл оны да қатыстырдық. Жаңағы бастауыш сынып дейміз, мектепке дейінгі білім беру мамандықтары бойынша осы чемпионатқа қатысып, ең үздіктері, шеберлері өз білімдерін дәлелдеп шықты. Қысқаша, енді мендегі ақпарат осындай.